Иңізге яқшылық балы қараушылар, эфирде Қараша Шеркеш өкіметтелі радиокомпаниядың Ноғай бөлігі. Береміз соң қаларлар. Сүйінбеке қатынлар күбінің ағзалары яны иылсып, өткір сорауларды көтерділер. Бұл ұлы аталық қауға басланғалы 80 ел толды. Мектеп лагерлетін жаятан балар бұл қайғылы мерекеге есеттілер. Галина Шавгеновадың бауында гүллер сау ел бойы өседі. Түнеуінлерді сүйінбіке қатынылар күбінің ағзалары яны елсіп өткір сорауларды көтерділер. Олар ясын есілді тербиялауда этнопедагогикады янландыру, тілді сақлау, адет елді тұту. Хабарлайды Рабет Кокова. Кобан ноғайлардың сүйінбеке деп аталынған қысқаяқылар көптің асыл мұрады, халықтың тамырын, тілін, тарихын, басқалығын сақлау, ясын есілді тербиялауда этнопедагогикады қолану болады. Ой-ойдан юрек дегенше, мұндай елсыларда халықтың мәселесі өткір сораулары көтерілініп қарырланады. Әлігі заманда ассанлық халықларға мүллет кепте сақланылмаға бек ауыр болады. Көбісінше, Кавказ юртында қысқай қылай елдің көркі әмінісі, от яғады сақлаушы әм сүйуге толы ана деп белгіленеді. Ама заманлар түрленеді. Бүгінлерде біздің қысқаяқылар тек қазан үйдің кәрін шегіп қалмай, халықтың алдына пысып түскен сорауларды да шешпеге боладылар. Енді ноғай тойларда ем дуаларда сыңдырлет аған яңы, акыс әдетлер ақында да сөз көтерілді. Енді қызметінде, ясветінде ақаста басты ойнайдылар. Ашы өзі әдет болды ма? Бір мілет етпейді біздің ететанымызды. Бір мілет. А мы гордимся этим. И мен сізге айтайым, мені сөйлі я враговна живу. Мінем дейтіп айтадылар. Біз билет ағамыз уже Семерге кете атырмыз. Амаңыз билет. Сіз де чүгесін. Тойға кесіп, тұрымыз, отырымыз, ордыңызда етіңіз. Бір ема хотя бы етпесеңізді, бір күн біреу дейтіңіз, бір күн дейтіңіз. Яс көріскенде ек, қыз шығарғанда ек, бет ашқанда ек. Оны дей әдетлерді, мен басқа мелетлерге қарасам, елағым келеді. Олар көтірзатты дейтеділер. И сон үшін бізге вот такое отношение бізге мен сізге айтайым. Очень даже холодное. Это мягко, я говорю. Очень холодно. А мы хотим. О, бізді амитті. Анда йоқ ноғайлар, мында йоқ ноғайлар. Мені бүгінде. Там грант раздают. Бізді бір адам йоқ. Мен айтайым, а бізікілер не йоқты? Потому что біз өзімізді таптап барятырмыз. Кудыр адетлерде қысқаяқтан шығады. Яқшы адетлерде, яман адетлерде біз шығарамыз қысқаяқылар. Бір-бірімізге корстик бол, нетик бол. Ана тойда, неде дуада, бейсенбіде, неде берледі әнедіме бір ше. Берлге ең бір зат сөлі бейсенбіде насықи бері атыр, тепшік бері атыр, базарда қыдырып жүреді соны алайын деп. Сол затларды қысқаяқылар шығарады. Онында қойма керек. Біреуде бар етеді, біреуде ең. Ноғай тілдің әлі бүгінгі күнде үлкен қорқынышты тудырады. Біз конституциялық хақымызды толы кепте қолданып, тілді социалық кепте яйма керек бізде де сөзінде Қарашай Шеркеш гуманитарлық тергеулер институтының әлімі, филология әлімлерінің кандидаты Мариям Булгарова. Әлбетте тілде сөйленмесе, ол ер жүзінен жоғалады. Тілдің бақтысы әрбіріміздің қолында. Ноғай тілде сөйлесек, ноғай тілге балаларды үйретсек, әлер игі яқа түрленмей болар, деділер иінің қатнасушылары. Мен әрдайымда да, бізде институтымызда да, басқа ерлерде де, сөйлі конференцияларда да не көп болады. Астаналық халқлардың несі белгіленген, со кетіп бәрі атырған тілердің бір үйкон сыдыра, ол бір үйкон зат. Дүнияда 6000 тіл бар. Елда инсо 6000 тілден қайғадыр 100 леген тілдер кетіп бариатырлар. Солардың ішіне өкінішке біздің тілде язылып тұры. Ама мен ойланамын, о тілімізді біз сақлама болақпыз. От яғады сақлаушы анадың қолынан көп зат келмей болады. Ол тіл байлығын, аң байлығын өз әулетлеріне сыңдырып білсе, ол да икон адым. Алдыға үрленуге номай үлес. Еінді Сүйінбеке көбі тағы бір ойыман бөлісті.
Орта мектеплерде ногай тілі мадабиат дерслерін қызықлы, аңламлы ету бойынша, халқ адетлеріне, халқ байрамына, тілге бағысланған амалламаларды, фестивальлерді, сынасларды ногай тілде озғару. Көп атам аналар айтадылар, ауылдан шыққаннан соң бізге тіліміз ногай тілі неден керекті дегендей болып сөйлейділер. Ама ногай тілін білген адам, міне сөйлеуі заманда, ол орысшатта біледі әлбетте ногай бала. Бір нетті үйрене ор, англичан тілін ме, қайсы, тағы да бір басқа тілін үйрене ме. Ем ногайшасы да ару олса, салвай дүния оныпы. Иында ногай өкімет драма театрының құлықшыларына да сөз қаратылды. Мектеплер мен тар байланыс тұтып, өз спектакльлерінде, концертлерінде ногайдың бұрынғы әдетлерін, халық ауызлама яратушылығын қолдану, балалар арасында тілді сақлауға үлкен қосым болар еді. Ата сөзі тәрбие негізі дейді ногайда. Солды да Сүйінбикедің ағзалары яс несілді этнопедагогика кепте тәрбиелауды янландырмаға керек ақында айттылар. Оның негізінде ата-бабаларымыздың әдет жолы, иконды сыйлау, қонақбайлық, татымлық, әдемшілік болмағы керек. Әдетлерді кие тұту, руды, тұқымды, халықты, жоғалудан сақлайды. Ене сол затларды әрбір әйел тудықларына беріп білмей керек. Иінің қатнасушылары ауылардың тазалығына да ес бермей керек ақында айтып оздылар. Төгірік яқты, табиатты, тазалықты тұту айлақ манелі зат. Келіңіз, өсіп келе атырған яс арқаға ярасық тілімізді, бай әдетлерімізді, таза суларымызды, ясыл орманларымызды, кең майданларымызды, таза көкті сақлап, сенімлі қолларға берейік, деділер көптің ағзалары. Еркен Шахардың агроколледждің құтылған ясларды құлыққа алмаға әдемлер ем фирмалар шеретте тұрадылар. Мына күнлерде яслар халықлар ара көрсетімлі сынауларды өттілер. Толы хабар бізім корреспондент Фарида Сейдахметованың репортажында. Еркен Шахардың агротехнологиялық колледжі Ресей Федерациясында ең игілердің бірісі деп саналады. Ендігісі оны құтылған яс әдемлер тек бізім құралда туу, тыс құралларда да құлық өтпей боладылар. Агроколледждің филиалары Зеленчук районында, Нединамыс қаласында да бар. Онда оқитан яслар бүгін Еркін шақарда өз сынауларын береділер. Бүгінгі заманға келісі техникаман құлық өтпе, компьютерді игі білмеген керек. Эм-техникадың әр алатын қолланма ұсталық керек. Бұ сынауларды алма деп, республикадың еңді бейік ұсталары келгенлер. Экспертлер Сапар Мамаев, Эм-Рашид Тілесов колледжді құтылайатырған ясларға йоғары белгі береділер. Это дает, допустим, для республики специалистов прерогатива о том, что наши выпускники, я имею в виду выпускники аграрного колледжа Эркиншахарского, подготавливаются, вот, в частности, сегодня механики по сельхозтехнике, подготавливаются для того, чтобы как обслуживать технику, как на технике работать. Вот, в частности, сегодня вот, выпускник проводит экспертизу плуга. Вот он проверяет дотошно по мелочам, допустим, что хватает, что не хватает, что сделано, что не сделано. То есть для подготовки техники к работе. Вот в данном случае мы показываем плуг. Вот тут, допустим, есть еще и сеялка, допустим, да. Они должны быть готовы для того, чтобы, выехав, техника на поле не простаивала, чтобы не останавливаться. И вот участвуя в этой программе, допустим, сегодня вот наши выпускники участвуют, вот, комплектующие сельхозоборудование по группе Е, это те агрегаты, которые должны участвовать для обработки земли, начиная от посева до уборки. Данные выпускники на сегодняшний день показывают осмотр технической части данного трактора. И электрооборудование, и по механической части. Ну, в принципе, все наглядно здесь, вот видно, что на площади новая техника, как бы, особо-то, в принципе, и хотелось, в общем-то, подчеркнуть, как бы, что ребята хорошо разбираются, выпускники, они все, как бы, знают свое дело. Оқытушы Эдик Кубеков 30 жылдан артық заманды колледжде ясларды үйретеді. Ол бірінші иларда бізім совет тракторлерді үргізкен. Сөлі болса, тыс құралардан алынған техникады 5 бармағында етіп біледі. Ем үйреткен яслары дүниядың түрлі ерлерінде құлық етіп болайықларына еш шекленмейді. Демонстрационный экзамен береміз выпускқа. Бізім республикада мана компетенция эксплуатация сельскохозяйственных машин деген бірінші болып береді. Экзаменге бізім руководство талай техникады азырып салған. Салай болған по паспорту.
федеральный стандартлар мен экзамен беремиз демонстрационный. Мына балалар бизге көрсөттүлөр бек икон билимдерин 4 жылдын ичинде окуган материалды практически колдору менен этедилер. Бир жеринде ошибка чыгармай салай болгон затларды эттилер. Мен ойлойман, что мына балалар мына экзаменлерди берип кутулса, алаяклар мындан сертификат международный образца. Ол сертификат менен олар ишлемеге болот түрлү куралдарды. Агроколледждің басшысы, экономикалық ілмілерінің кандидаты Азамат Матакаев экспертлердің ісілеріне қатыспайды. Ол тек тасадан қарып, тағы біргері өзі үйреткен яслардың ісілеріне сұқланады. Неше йылдардан бербетін біз бұл оқу отанына келіп тұрамыз. Им әрдайымды, мұнда түзілген іске, йорыққа, тазалыққа, им берекетке сұқланмай болмаймыз. 40-50 йыл мұнда қылық ететін адамдар өз ұсталықларын, ерек елуларын балалардан аямайдылар. О затты егілген еміс беретін деректерде, елтпада өсетін ясылшалардың піскенінен көрмеу болайық. Бір шеттен бір шетке көшкен заманда біз ол деректерді де, емісілерді де көрдік. Яс адамдар болса өз сынауларын өтөділер. Қырдан ішке кіріп, біз техникаға ремонт ететін гаражға кіреміз. Мұнда болса, Невинамыс қаласында өз фирмасы болған Меңлі Бекерейдов өзіні құлықшыларды алма әзір болып келген. Құлықларын ару белгілейміз. Опытлары бар, көп затлар аңлайды. Бұнда специалистерді мәдейт сетпе өлі ағырға и можна им доверять. Бүгінлерді агроколледжді құтылайатырған яслар қайырды да керек еклер. Олар құлықсыз қалмайықларына, бейік іс ақын алаяқларына шек йоқ. Не десе мұнда шынты ұсталарды шығарадылар. Фарида Сидахметова, Мухаммед Ашыбуков, соң хабарлар. Сөйле болса рекламаның заманы. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданное для невест. Постельное белье, одеяло, дивандеки, скатерти, полотенца, халаты и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Наличные и безналичные расчеты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон 8-938-030-3050. Инстаграм «Жасмин Элит Текстиль 09». Лето будет чудесным с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Утро в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Песков. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102.8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукске, Тегерте, Учкулане. Быйыл Карачай-Шахардан Кеберлигедери Газбургалана Тартып Кошар Мурат Барды. Черкесск Хабез Гокумидеш Зупитым Зағызы Кожинаға Оқуға Хыршы Бочынуш. Нола районда Яңы Сапсалық Манелігі Олған Деканавы Құрыс Баслаяк. Абаза район акыткорпнула адзы агазаатра корыцай бзихара қазлы, иди амлю коры аша архитрала анхарапа ауши. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах.
Налоговая служба информирует о рейдах по выявлению предпринимателей, торгующих на розничных рынках без применения контрольно-кассовой техники. Предприниматели, обязанные применять по виду своей деятельности контрольно-кассовую технику, должны ее установить и выдавать чеки покупателям при продаже товаров и оказании услуг на розничных рынках. На чеке обязательно должен быть QR-код, позволяющий проверить подлинность документа. Контрольные мероприятия проводятся в рамках проекта Федеральной налоговой службы по работе с недобросовестными продавцами на рынках и только в отношении не применяющих онлайн-кассы. В государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия» требуется звукорежиссер со знанием и опытом работы с микшерными пультами и программами. Обращаться по адресу Черкесск, улица Красноармейская, 51 или по телефонам 22-04-75-22-05-47. Быйыл Улы аталыққа ауға басланғалы 80 жыл толды. Еркин халық қауылының орта мектебінде ашылынған лагерде шаятан балалар бұл қайғылы мерекеге ес бермей болмадылар. Біздің корреспондент Фарида Сидахметованың репортажында қараңыз. Улы аталық қауғада қатынасқан янын берген адамын әр бір ноғай әйелді де бар. Лагерде тын шаятан балалар өздерінің қауғада қатынасқан икон аталарының атларын еслерінде сақлайдылар. Менім икон атам Матакаев, Амурби, Исаевич қалада қатысқан. Яс тәрбиелаушы Рафида Куашева тік бұл Черкесті педагогикалық колледжін құтылған. Ол Еркін халық орта мектебінде іс практикасын өткен. Сөйлі болса, лагерде тәрбиелаушы болып құлық етеді. Улы аталық қауға басланғанлы 80 жылық қайғылы мерекеге бағысланған амаллама оның балалармен өткірген бірінші дерісі. Соның ұшында ол ерегі телезіп, бүгін ақында балаларға хабарлайды. Олар болса, түрлі сұрауларға яуап беріп, қауға ақында незат білет аңларына ақында айтадылар, ятлауларды оқидылар, қауға ақында ерлар ерлайдылар. Бұл амаламада балалар Еркін Юрт ауылының яс яшаушысы, тек 12 ясында атасыман партизан отрядында болған Емьянын берген Қырымхан Межевады естеріне алдылар. Қауғада янларын берген адамлардың естелігіне от яқтылар, ем бір тақиқа тұра қалып, оларды естеріне алдылар. Неше еллар өтседі, олы аталық қауға ол келтірген қайғы еш біреудің есінінді кетпек. Ол затты балаларға оқытушылар Лиля Хаджумаровна Керейтова, саз етекшісі Алина Суюнова еслеріне салып тұрадылар. Балалардың лагерінде міне балаларды жиғамыз. Білдірек үшін икон ұлы аталық қауға басланғаны 80 жыл болатаны. Балалардың сөз атларды мұтпайын сүйеміз. Икон аталары көплерінің қауғада болған. Соларды мұтпай олар 9 майда бессмертный полк міне оныман шығадылар картлерімен нелерімен. Оны еңу күні деп біледілер. А бүгінгі күнді қауға басланғанын да мұтпасын деп, соны үшін соны балаларға білдіргіміз келеді, соны мұтпастай. Орысша еттік әші мерекемізді. Ноғайша да айттырғымыз келеді, үйреткіміз келеді. Үйренгенін сүйеміз балалардың. Міне бүгін білділер, ноғайша сойырлар бар екенін, енді үйреніп ерлақпыз деп білемен сойырларды. Балалар бірнеше викторинады өтіп, қауға елларында язылған ерларды аңлардан таныдылар. Ол ерларды ерлап та біледілер. Олардың ойланған келбетлері өткен қауға қайды икон қайғыды әкелгенін аңлай таныларын білдіреді. Фарита Сидахметова, Роберт Жигутанов, соңғы хабарлар. Икон халық қауының сыйлы ақсақалы Абдулла Ажы Кумуков 80 ясынан артқан. Өзінің еңгіл болмаған яшауының 25 жылын ол ауылда афенді болған бірнеше қайта әжілікке барған. Біздің корреспондент Фарида Сидахметова Абдулла Ажымен жолығысып, оның яшау жолы ақында хабарласқан.
Мен атам қауға кеткен заманда ашы білемін атамыз бізді құшақлап қауға кетті ятырлар деп, не деп айтқан бізді құшақлап сау балалар деп, біз борышымызды берейік біз мінде барып келейік біз деп, бізді шақырады үкімет деп кетіп қауға кетіп. Келгенде білемін мен 38-ші жыл, менің атам кеткен 42-ші жыл. Соны тұпыр 4-5 ясларында бол, біле қалғамыз ақылымызда. Анамыз бан, со заманда өстік. Ашық, ұры школға барғаннан соңымыз. Мен школға барып басладым, мен школға барып басладым. Келдім 8 ясына, 9 ясына келдім. Школға барып басладым, атам қауғадан келді. Сонда икон семья болып яшайтан еді. Менен икон балалар қырға даңыл құлығына да баратан еділер. Сондай болып шығаратан адамлар бар еді, сондай болып құлыққа неге деп үйретіған. Құлыққа барып басладылар, мен кішкейем боламан. Школға яңы барып басылаған. Аннан соң атан қауғадан келді. Қауғадан келді. Келген, ол қауғадан келген заманда мен енді ұжа айыр баслаған ем. Ол атамыз келді, надай задан ебереді, нететтеп, өттеп баслаған ек айыл болып. Анамыз да сау еді. Адамлар қарындашпан язған заманда қарындашпан мен ручкама язатан ем. Атам мұсылманша құтқан еді, білетан ем. Мұсылманша чернилама язатан ем. Мені примерні корысты танедлер деп, титратымды, немді, комиссия болса, зат болса, нетсе деп келіп, деп, сенде бір адам келіп, учительница деп, мені немді корысты танеді. Ну, ару оқығаман. Мұсылманша да яздырып танедіп те оқытқан атамыз. Біраз ондай нызамларды оқытқан еді. Еркен шахар поселогының яшаушысы Галина Шавгенованың бауы ақыр түрлі гүлерге толы. Шешекейлердің енет ерінен Рабиат Кокованың беруі. Түн қашып, таң сес беріп, күн сәулелерін ерге сепкелей, Еркен шахар поселогының яшаушысы Галина Шавгенова юырып, шешекей бауына асығады. Ертелі сәт дөрттен бірветін қысқайықлы аяқ үстінде. Язлықтың басынан алып күздің соңғы күнлеріне дейін Галинадың енет бауы көрк атады. Оның түрлі түске боялған бау бақшасына, гүлілердің ярасықлығына көз тойып болмайды. Бақшада бір кесек ер бос ятпайды. Баудың нұмай кесегінде бұрынды ярған, исілі су қоқыған шешекейлер ем гүлілер өседілер. Шешекейлер менім яшауымның қуанышы, янымның емлеушісі боладылар. Бауға келіп ұлтырсам, ұслесем, бары арғаным шығады, кейфім көтерілінеді, юрегім ерлайды, дейді Галина Шавгенова. У меня мама очень любила цветы. Мы в детстве всегда вместе сажали, вместе выращивали. С начала года, вот прям вот в, ну, вот в феврале вот начинается, я радуюсь этим цветам, я бегу к этим цветам и утром, и вечером. Я не могу от них отходить. Вот действительно, мама мне очень сильно вот вложила. Я и так благодарна маме своей. И вот не знаю даже, как вам сказать. Радость от этих цветов, блаженство. Это моя гордость. Юрегі алып кетіп, Галина маға арбір шешеке яқында хабарлайды, арбір мүйісті көрсетеді. Түрлі дизайнерлік ойлары болған қысқайықлы не тек ойлап шығармайды. Міне бұй ерде шыр-шыр етіп құслар сарнайдылар. Ертегіден түскен қызалақпан шабақлы айст. Келгенлерді хош көріп ойолғадылар. Бақақақпан бапилер яуынға сүйінеділер. Алауанман баласы гүллердің ортасына ясырынып емек ізілейділер. Ақ әм қара қулар бір-біріне қанат қағып шабадылар. Қазанда болса, сорпа қайнайды. Здесь я поставила тоже вот рядышком, вон, типа как будто бы чуванчик стоит, там котелочек
там пламя снизу, специально цветы сажала, как будто костер это. А там шурпа варится. Интересно, красиво. Тут тоже вот чайник поставила, как будто бы тоже пламя. Ну, это все как бы вот вдохновляет меня, радуюсь этим, живу этим. Шешекейсіз маға яшау йоқ, дейді Галина. Өзінің бауын гүллерге толтырғаны аз деп, ол бары қоңысларманда бөліседі. Але азбарларына барып, өзі егіп келеді. Януар, үйқұлықлар соның арасында икон құрылыс. Гүллерге де заман керек, армайсыз ба деп сұрайман мен. Йоқ, дейді күлімсіреп Галина. Ондырықта босыла ятқанан есі, құлықпан алданғанын қолай, дейді қысқайықлы. Я всегда встаю в 4, в 5, бегу к этим цветам. Моя жизнь заключается, вот радуюсь этим цветам, обожаю эти цветы. Их у меня очень много, около 80-90 разных этих цветов. Галина 4 балада сылытып өстірген. Олар барысы өз яшауын құрандылар. Сонымен біргесіне ол ершен келген қыз балады өксіз етпей, өз ұясына алып, қарау, тербия беріп асырайды. Вероника ата-анасыз 4 ясындағы қызалық болып қалған. Бабушка, так как она старенькая, не могла смотреть и хотела отдать в детдом. Я сказала, не надо, я ее, эту девочку заберу себе. Она мне говорит, у тебя же четверо, ну тебе же тяжело будет. А я говорю, нет, ты же работаешь. Нет, я ей работу брошу, но ее возьму и буду воспитывать. Я ее люблю, это моя доченька. Такая она у меня хорошенькая. Знаете, вот, вот эти родители, даже мне роднее, даже моих родных. Потому что папу я помню, конечно, чуть-чуть, ну, там, фрагменты. А вот маму я вообще не помню, потому что я ее вообще не видела. Вот. Ну, этих родителей я считаю как родных, потому что с 4 лет, и как бы, я уже к ним привыкла, и даже не представляю, что будет, если их не будет. Вот. Мам, ну, маме помогаешь по дому? Конечно, как не помогать, если я дочь ее. Просто, ну, она все равно, ну, я младшая дочь и должна помогать маме она, по дому. Она, всему научила? Конечно, она меня научила всему, то, что не могли мне дать мои мама и папа. Она мне научила убираться, мне научила все делать, вот просто. Ну, вот благодарна судьбе, то, что вот она вот появилась в этот момент и не дала вот забрать меня в детский дом. Это просто, я тогда еще на этот момент не понимала, что это такое, а вот теперь понимаю, вот все дети мечтают о семье, как бы, но у меня она появилась, и как бы вот спасибо Аллаху, и я буду молиться Аллаху, чтобы мама прожила долгую жизнь и счастливую. Вероникаға ана елулығын қызғанмай берген Галина қонақ сүйер адам. Тазалықты тұтқан қысқай ақылының қазаны да, көңілі де, дайымды толы. Рабет Кокова, Рашид Токов, Ислам Урумов, соңғы хабарлар, Еркен Шахар поселогынан. Білдіру белгі осы өз құлығын бітірді, алдыдағы Юматек үйі хабарларда кесін алдыда, бүгінгі күн әлі ақында қысқа білдіру. Черкес Республикада күн аралас бұлтты, Черкес қаласында кеше ауа 18-19 градус, күндіз 25-26 дейін. Ноғай районында күн аралас бұлтты, кеше 18-19 градус, күндіз 26-27.